Сәкен Сейфуллинмен аталас, бір ауылда өскен. Оның қасында көп жүрген, сайқымазағы, қалжыңқой серігі болған Әбен. Аузына берік Әбен онаша қалғанда, үй ішінде жас кезін, Сәкенмен бірге жүрген күндерін, күлкілі оқиғаларды есіне түсіреді. Сәкеннің дүрілдеп тұрған кезінде Алматыға да барыпты. Кейін Сәкен ұсталғанда, онымен байланысы бар деп Әбенді де тұтқындапты. Ауылдың сауатсыз шалы, сайқымазақ, қолығынан басқа қолынан келері жоқ. Саясаттан хабарсыз адамның жаулығын дәлелдей алмай, бірер жылдан кейін босатып жіберіпті. Сонда қайтып келген Әбен. Менің қадірімнің кетіп жүргені осы кез ғой. Айтпесе, мен дәретке отырғанда, екі жағымда екі милиция күзетіп тұрушы еді, депті. Кейін, Сәкен шығармаларын оқыған кезде, Сәкеннің сол жылдарда «Қызыл сұңқарлар» сияқты шығармаларында байдың жалшы жігіті, қуақы, Әбеннің күлкілі оқиғаларын жазған екен. Сол жылдарда романында Әбен орындайтын «Қара торғай» әнінің нұсқасы жайында жазыпты. Аудандық теміржол клубында Қарағандыдан артистер келіп, біреуі Қара торғайды айтқанда Әбен: «Қарағым, Қара торғайды олай емес, былай айтады», деп орындаған екен. Шынында Әбеннің Қара торғайы, оның шиқылдап кеп қайырылатын қайырмасы ерекше әсерлі. Сызылып шығатын әдемі жіңішке дауысты Әбен әнді аса шебер орындайды екен. Ол жайында Сәкен: көмейін бүлкілдетіп, дыбысты көмейінен, тамағынан шығарып, Қара торғайдың сайрағаны сияқтандырып, көмейін, тамағын қылқылдатып, үнін қайырып, қысық көздерін онан сайын қысып, жылтырата күлімдеп, мойнын қылқын еткізеді, деп суреттеген. Әбеннің тағы бір ерекшелігі мал жандылығы. Өмірінде қолмен еңбек етпеген, мал бақпаған, егін екпеген, тек ерке боп ел үстінде жүрген Әбен табиғатынан бай екен мал жанды. Ол бір ай жатқан үйінде таңертең ұстатпай, желіге байлаудан қашып жүретін құлындарды қолға үйретеді екен. Бірдене деп, олармен өзінше сөйлесіп, жалын қасып, еркелетіп, бойына үйретіп аладымыз. Әбенді көргенде қашқан құлындар алдына барып тұра қалады екен. Халық жиналып, Әбеннің әңгімелерін тыңдайды, күледі, мәз мейрам болады екен. Сөзді сыпайы, өзі күлмей, ел күлетіндей тауып айтады. Юморы да, кекесіні де бай адам.